Хабарымызды жалғастырамыз. Оралда жарылыс болған дәмхана жанында орналасқан көп қабатты тұрғын үйлерге келтірілген шығынды кім өтейді? Өткен аптада елдің төбе шашын тік тұрғызған жойқын жарылыс орнында үш адам қаза тауып, бірнеше адам ауыр халде ауруханаға жеткізілген болатын. Ал көрші үйдің терезесі сынып, қабырғасы мен төбесіне зақым келген. Тілшіміз тарқатсын. Жойқын жарылыс кезінде дамхана іргесіндегі тұрғын үйге де шығын келген. Терезе есік қабырғаларына сызат түсіпті. Одан бөлек тұрғын үй астында орналасқан дүкенде айтарлықтай зардап шекті деп мәлімдейді кәсіп иесі. Ішінде терезелер сынды, есіктер сынды, тағы да көп нәрселер шығынданып қалдық. Бұл салдары деген біліп отырсыздар. Мына техникалық қауіпсіздікті сақтамағандықтан көрші асхананың ішіне газ қолдану баллондарын, кислород баллондарын қолданып, соны дұрыс пайдаланбаудың әсерінен біздер зардап шегіп отырмыз негізінде. Келтірілген залалдың орнын толтыруға осы бес қабатты үйді тұрғызып, 2021 жылы қолданысқа табыстаған мердігер компания көмек қолын созбақ. Бұл туралы Орал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Азамат Халелов мәлімдеді. Жалпы айтқанда мердігер мекеме осы үйді құрылысын жүргізген мекеме толықтай тұрғындарға өзім жасап беремін деп уәде беріп отыр. Яғни мердігер осы үйдің застройщигі 2021 жылы ол салып тапсырып кетті. Бұл ол былай айтқанда бұл ешқандай бір гарантиялық шығындардың ішіне кірмейді негізінен. Алайда өзінің салған үйі, өзінің тұрғындары өзінен кезінде сатып алған азаматтар болғандықтан толықтай өзім жасап беруге дайындығын білдірді. Қазір кіріп банақ пәтерлерге замер жасалды. Тиісті терезе болса терезе, басқа да қандай шығындар керек олардың санауы жүргізілді. Ағымдағы осы былай айтқанда дүйсенбіден бастап, яғни жұманың басынан бастап тиісті жұмыстар жүзеге асырылатын болады. Сырым Датлы 38 мекен жайындағы бұл үйге келтірілген шығын сомасы 2 миллион теңгеге жуық. Осы аптада терезелер сынып, қабырғалар қақыраған пәтерлерді жөндеу жұмыстары басталмақ. Айта кетейік, оқиға орнында жарақат алғандардың еміне қаражат жинастыру жалғасуда. Қалымқас Бисенғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.